Біреулер күні бойы ширығып жүреді, ал сіз ұйқыңыз қанып тұрғандай болсаңыз да, күні бойы шаршап есінеумен боласыз. Неге үнемі ұйқы келе береді? Егер ұйқы уақыты жеткілікті болса, онда мәселені басқа фактордан іздеу қажет. Ол жалпы белсенділіктің жетіспеушілігі мен дұрыс тамақтанбау. Көптеген зерттеулер қарапайым жаттығуларды 6 апта бойы орындау елеулі нәтиже беретінін дәлелдеуде. Зерттеуден өткендердің өздері де ұйқы уақыты сол күйінде қалса да ұйқыларының жақсарғанын растайды. Көмектеспейді ме? Бірден кофеге ұмтылмаңыз. Зерттеулер кофенің денсаулыққа пайдалы екендігін көрсетсе де, ол одан сайын ұйқышыл қылуы мүмкін. Кофеин кешке қарай ағзамызда жиналып, бізді ұйқылы қылатын аденозиннің әсерін тежейді. Кофе мен энергетиктерді жатардан 6 сағат бұрын ішу ұйқының сапасына әсер етеді. Сондықтан кофеинді қолданбайтындар әдетте оянғанда өздерін жақсырақ сезінеді. Тағы бір ықтимал себеп ағзадағы судың жетіспеушілігі. Ағзадағы судың 1,5%-ға азаюы концентрация проблемасын туындатады. Қан қоюланады. Соның кесірінен оттегі мен қоректендіргіш заттар мүшелер мен бұлшықеттерге нашар тарайды. Ал егер 2% су жоғалтсаңыз, сіз шөлдей бастайсыз. Суды шелектеп ішудің қажеті болмаса да, күні бойы су теңгерімін бақылау артық болмайды. Зәріңіз ақшыл сарғыш болуы тиіс. Егер ол қарая бастаса, онда сусындау қажет. Ұйқы алдындағы сырада, винода ертеңгі күнге әсерін тигізуі мүмкін. Сыналғандар уланғаннан кейін жылдамырақ ұйықтайтындығы анықталған, бірақ ұйқы сапасы нашарлайды. Әсіресе түннің екінші жартысында, өйткені алкоголь жылдам ұйқы фазасын қысқартады. Егер демалыс күні ішіп, ұйқыны қандыруды ойласаңыз, онда ұйқы кестесін ретке келтіруді ескеріңіз. Жұмыс күндеріндегідей оянуға тырысыңыз. Және күндіз 20 минуттай мызғып көріңіз. Одан сайын шаршататын қатты ұйқысыз-ақ өзіңізді бір сергітіп аласыз. Сонымен қатар, егер демалыс күні ертерек жатсаңыз, онда дүйсенбі күні таңертең жеңілірек сезінесіз. Әрине, психикалық көңіл күйдің де атқарар рөлі бар. Мысалы, мазасыздық. Біреудің пікіріне, жұмысқа, немесе әрбір шешіміңізге алаңдаушылық өзіңізді титықтатады. Шаршау жалпы алаңдаушылық белгілерінің бірі. Сонымен бірге, алаңдаушылық ұйқы сапасына да әсер етеді. Депрессияда жалпы эмоциялық шаршауға алып келуі мүмкін, ал бұған ұзақ ұйқы көмектесе алмайды. Депрессия кейбіреулерде ұйқы қашырады, немесе мүлдем ұйықтатпайды. Өкінішке қарай, депрессиядағы америкалықтардың 10%-на жеңіл шешім жоқ. Мұндай жағдайда дәрігерге не психологқа барған жөн. Тағы бір себеп, сіз жапалақ болуыңыз мүмкін. Адамдардың 20%-ға жуығы кеш жатқанды қалайды. Ал 9-дан 6-ға дейін жұмыс жасайтын әлемде сізге ұйқыңызды қандыру қиынға соғады. Ғалымдар мұны әлеуметтік десинхроноз деп атайды. Жапалақтар өздерін күнде бір бөгде уақыттық белдеуде жүргендей сезінеді. Егер ештеңе көмектеспесе, онда шаршауыңыздың себебі бір сырқат болуы мүмкін. Ол жайында дәрігермен кеңескен жөн.